Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Summa amma ba'd. Assalamu aleykum kıymetli kadirler, ağalar, bağırlarım. Allahu subhanahu ve taala осы мешітке келген қадамдарыңызға Аллах Тағала сауаптан жазған болсын. Міне біз Аллаху субхану ва тааланың көркем есімдерін, сипаттарын айтып келе жатырық. Әрбіріміз мақсатымыз, жүрегімізде иманымыз кәміл болса, иманның ләззатын тарту. Бұл өте үлкен неғмат. Әр нәрсенің ләззаты болған сияқты иманның ләззаты бар. Қауынның, қарбыздың, тамақтың ләззатын бұл аузымызбен, тілімізбен тартсақ, иманның ләззатын бізде жүрекпен тартамыз. Жүрекпен ләззат тартылған бұл ешқашан кетпейді. Бұл өзімізбен бірге бұл дүниеде болады, ақыретте, мәңгілікке иншалла бірге болады. Иманның ләззаты болса. İmanımızda қалай күшейтеміз дейді. İmanımızda Allahu subhanahu wa ta'alaның бұйырған әмірлерін орындау менен, тыйған нәрселерден тыйылу менен, Құран-ы Кәримді оқу менен, Пайғамбар алейхиссалам сүнна хадисін оқу менен, және де осы Аллаху subhanahu wa ta'alaның көркем есімдерін оқу мен, осы жаттау менен жүрегімізде иманымыз не болады? Берік болады. Пайғамбар Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи вассаламның хадисін айтып жатырық. Аллаху субхану ва тааланың 99 есімі бар. Кім оны жаттаса, жұмаққа кіреді деді. Жаттағанда оның мағынасы менен мазмұнын білу. Міне қыбламызда Аллаху субхану ва тааланың көркем есімдері жазылып тұр. Аллаху лази ла илаха илля хуа алимул ғайб ва шахада. Бұл Хашр сурасында айтады. Ал мінерде Ар-Рахману Рахим, Маликул Қуддусу Саламул Муъмин. Өткен сабақта біз салам есімін айттық. Салам Аллаху субхану ва таала. Міне салам есім бар. Амандық, тыныштық. Аллахума антас салам ва минкас салам. Табаракта я зал жалал вал икрам деп намаздан кейін не дуа қыламыз? Раббим сен саламсың, амандық сенен. Табаракта я зал жалал вал икрам. Ұлы болдың Раббим деп. Міне ұлылықтың бәрі Аллаху субхану ва таалаға тән. Енді құрметті бауырларым, мұъмин сипаты. Мұъмин деген білесіз, амандық беруші, есендік беруші. Мұъмин деген енді мұсылманның да сипаты, мұъмин деп. Біз мұъмин болғанда біз Аманту биллахи ва малаикатихи ва кутубихи ва расулихи вал яумил ахири вал қадари хайрихи ва шаррихи мин Аллахи таала вал баъси бадал маут деп сенеміз. Иман келтірдім Аллах Тағалаға, оның періштелеріне, кітаптарына, пайғамбарларына, қияметке, тағдырге және де өлгеннен кейін қайта тірілуге сендік дейміз. Ал енді Аллаху субхану ва тааланың мұъмин сипаты бұл Аллаху субхану ва таала міне мұмындарға міне не беруші? Амандық беруші. Олардың дұғасын қабыл алушы. Құран-ы Кәримде Аллаху субхану ва таала айтады: "Ва иза саалака ибади анни фа инни қариб, уджибу даъвату да'i иза дан, фальястаджибу ли вал юъмину би ла'аллахум яршудун." Ей Мұхаммад алейхиссалам, егер пенделерім мен жайымда сұраса, мен оларға жақынмын, дұға қылушының дұғасын қабыл қыламын. Фальястаджибу ли, олар да менің айтқанымды тыңдасын, қабыл алсын, маған иман келтірсін, сонда олар не дейді? Тура жолды табады дейді міне. Мұъмин сипаты Аллаху субхану ва тааланың. Мына риуаяттарда келеді, қиямет қайым болған кезде Аллаху субхану ва таала мына періштелер айтылып, мына пайғамбарлардың есіммен аталған адамдарға шафаат болады екен. Мұхаммад, Пайғамбар алейхиссалам, Ибрахим, Муса, Иса,
Закария, Яхия деген есімдермен айтылғандарымен есімі қойылған. Осы есіммен не болады екен? Жұмаққа шапағат болады екен. Сонда міне Аллаху Субхану ва Тағала момындарды да есімі мұмин болмаса да, оның несі? Шынайы момин, жүрегі момин. Аллаху Субхану ва Тағаланың есімменен есімделген бұларға да не болады екен? Шапағат болады екен, құрметті бауырларым. Момин деген бізден сенуші, Алладан амандық беруші. Момын адам кім деген кезде, оның көршісі одан ешқандай зиян көрмесе, ол не болады екен? Ол момин болады екен. Раббиміздің осы момин сипатын жүрегімізге жатқылуымыз керек екен, құрметті бауырларым. Аллаху Субхану ва Тағала мына момин сипатыменен амандық береді. Құран-ы Кәримде Раббimiz فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذِي أَطْعَمَكُم مِّن جُوعٍ وَآمَنَكُم مِّنْ خَوْفٍ. Бұл үйдің егесі Аллаға құлшылық қылыңдар. Ол сендерді аштықтан сақтап тамақтандырды, сендерді қорқыныштан не қылды? Амандықта. Бұл амандық, есендік деген өте жоғары нәрсе. Бұл Алладан болады. Біздің жүрегіңізде сәкина, тыныштық, жүрегіңізде тыныштық, деніңіз сау болса, пайғамбарымыз Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи уассалам хадиси шарифінде айтады, кім таң аттырса, таң атқанда оның дені сау болса, бір күндік тамағы болса, онда бір амандық болса, жүрегі тыныш болса, оған жете тұрған не дейді? Оған жете тұрған не жоқ? Жақсылық жоқ. Бүкіл жақсылық оған беріліпті дейді. Мына ұрыс керіс болып жатқан жерлерде тыныштық болмайды. Тыныштық болмаса, адамға еш нәрсе ол жақпайды. Қазы қартаны қауіп қатермен жегеннен, қара суменен қара нан жеген артық. Тыныштықпенен. Мына ғалымдар тексерген екен, бір қойдың алдына жем, шөп, судың бәрін қойыпты, екінші қойға еш нәрсе бермеген, ана жем, су, шөп қойған қойдың жанына қасқырды байлап қойыпты. Сөйтсе, мына жемі, суы жоқ қой аман қалды дейді, жемі, суы, шөбі бола тұра не болды дейді, ол өліп қалды дейді. Бұл уайым, қайғы, қасірет, бұның барлығы сол амандықтың жоқтығынан. Міне Раббиміздің момин сипатын біз жат қылып, Аллаху Субхану ва Тағалаға осы есімменен дұға қылсақ, иншалла, дұғамыз қабыл болады. Мен бір аятпенен уағызымды иншалла аяқтаймын. Бір күні Омар ибн Хаттаб разияллаху анху, білесіздер, екінші халифа сахабалардың алдына келді. Сахабаларда отыр еді, оның ішінде Али разияллаху анху да отыр еді. Сонда Омар ибн Хаттаб айтты, мен сендерге 3 сұрақ сұраймын деді. Бір адам деді түс көреді деді. Оның түсі деді кейде ақиқат болады, кейде не болады деді, жалған болады деді. Екінші бір адам дейді бір кезде барлық нәрсені біледі, кейбір кезде еш нәрсені білмей қалады деді. Үшінші деді бір адамға жақсылық қылмаса да оны жақсы көріп тұрады. Ал бір адамға жамандық қылмаса да оны не қылады? Жақтырмай тұрады. Біздің қазақта айтады, не дейді? Бұның жұлдызы қарсы деді. Осының себебі не деді? 3 сұрақ қойды. Сонда сахабалардың бәрі сөйлемей тұр. Сонда Омар ибн Хаттаб айтты, я Али деді. Али, білесіздер, пайғамбар исламның 4-ші сахаба, Хулафа Рашидиннен 4-шісі. Сен де жауап бере алмайсың ба? Сен де білмейсің ба деген. Я амирул муъминин деді. Мен момындардың әмірі, мен білем деді. Бірақ құрмет қылып тұр, басқа біреу жауап берсін деген сияқты. О кісілерде ықылас болған. Сонда айтты, біріншісі деді, бір адам түс көреді деді, кейде ақиқат болады, кейде өтірік болады деді. Ол адамның рухы ұйықтағанда жоғары көтерілсе, ол ақиқат болады. Түс деген 3 түрлі болады, құрметті бауырларым. Алладан болады, ойдан болады, иблис шайтаннан болады. Ойдан болған, иблисте болған түс ол өтірік. Ал Алладан болған түс ол ақиқат, шындық ол. Түстен үкім алынбаса да, Алладан болған түс не ол ақиқат.
көрмеген түсті көрдім деп айту өте үлкен, бұл не үлкен күнә. Екінші, білесіздер, Ибн Сирин деген түс жори тұрған адам болған. Түс жори тұрды, үлкен ғалым. Соның алдына бір күні бір адам келген, имам, мен түс көрдім деген. Түсімде бір жерде деген бір от жанып жатыр екен деген. Бұның мағынасын, бұл не десе, сол жерге барсаң бір қазына байлық бар деген. Барса сол жерде қазына байлық дейді. Бір уақыттан кейін және келген, имам, мен бір түс көрдім дейді, және бір жерде от жанып жатыр десе, ол жерге барма, ол жерде қауіп қатер қорқыныш бар деді. Анау шықты, пенде ғой енді. Алғашқыда қазына бар деді, қазынаға кенелдім, енді не көрді, қауіп қатер болады. Бұл бір түс. Енді дүниеге беріліп барған едік, ол жерді қазса, бір мәйіт шықты дейді, біреу өлтіріп көміп кеткен, жауапқа тартылып дейді. Енді ақталып әрен оны істемеген, мен де дәлелдегенше әбден бір қауіп қатерде болды дейді. Содан кейін келіп сұрақты дейді имамнан, имам, осындай болды деген кезде, бірінші түсті сен қыста көрген едің, қыста от деген бұл береке. Әзір білесіздер ғой, нелер жарылып жатқан кезде, қандай жағдайда болып жатқан елде, су болмаса, ыстық болмаса. Қыстың күні от бұл береке, жылынасын. Екінші түсті сен әзір жазда көріп атсың. Жазда от деген бұл кесапат, қиындық. Өткенде көрдіңдер ғой, неде Қостанайда қандай ормандар өртеніп кетті. Ал қыстың күні жылу керек, мұны екі бастыда деген сияқты. Сонда екінші жарайды. Екінші деген екен, Али Розанху, адам бір кезде барлық нәрсені білет, бір кезде білмей қалатыны, ол адамның жүрегі аспандағы ай сияқты. Ай аспанда жарқырап тұрғанда, бұлыт болмағанда адамның барлық нәрсені біледі. Аспанда ай болған сияқты нелер бар, бұлыттар болған сияқты адамның жүрегінде де сондай нелер бар, жаман ойлар бар. Адамның жүрегі ойға кіріп кеткен кезде, ай бұлытқа кіріп кеткенде еш нәрсені білмей қалады. Адамның сіркесі су көтермей қалады. Үшінші, бір адамға жақсылық қылмаса да, оны жақсы көріп тұратыны, Аллаху Субхану ва Таала Әл-Мисақта, «Аласту би раббикум», мен сендердің рәбілерің емеспін бе деп, олардан уәде алғанда, кейбір адамдар Аллах Тааланың осындай Рахман, Рахим, Әл-Муъмин, Салам деген сипатын бірге көріп қалады. Олар бір-біріменен дос болады. Ал бір-бірін жақтырмайтыны, біреуі Муъмин сипатын көрді, Рахман, Рахим сипатын көрді, біреу Қахар сипатын көрді. Сондықтан олардың тіл табысуы не болады, қиын болып қалады. Аллаху Субхану ва Таала сіздермен біздерге Аллаху Субхану ва Тааланың көркем есімдерімен сипатын жат қылып, соған амал қылып, екі дүниеде жүзіміз жарық болуын Аллах Таала нәсіп етсін. Алхамдулиллахи раббил аламин. Уассалату уассалам аля сайидина Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. Ежіратқан жалғыз егем. Иманымызды, жанымызды, тәнімізді, денсаулығымызды, отбасымызды, елімізді, дінімізді, жерімізді, ауыз бірден ынтымағымызды өзің қорға Раббым. Осында келген ағаларым, бауырларым, апа қарындастарымыздың дұғаларын қабыл қыл Раббым. Халқымыз 5 уақыт намазда қайым, оразада сайым болсын Раббым. Құптан таң 5 уақыт намаздарда мешітіміз толып намазғандарға толсын. Алхамдулиллахи раббил аламин. Вассалату вассалам аля сайидина Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям.